Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Біз бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Оқушылар, мына суреттен сіздер не түсіндіңдер? Екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін әлемде қандай саяси жүйе қалыптасты? КСРО мемлекетінің ыдырауы әлемдік жүйенің өзгеруіне қалай әсер етті деп ойлайсыңдар? Оқушылар, өз ойларымызды қорытындылап, қорытынды шығарамыз. Екінші дүниежүзілік соғыс аяқталғаннан кейін екі әскери одақ құрылды. ақш-тың басқаруымен құрылған әскери одақ НАТО ұйымы болды. КСРО мемлекетінің басқаруымен құрылған одақ Варшава шарт ұйымы болды. Оқушылар, биполярлы жүйенің күйреуіне әсер еткен жағдайлар қандай жағдайлар болды деп ойлайсыңдар? Оқушылар, ойларың дұрыс. Оқушылар, енді өткен тақырыпты біраз еске түсіріп көрейік. Қырғи қабақ соғыс және жанталасы қарулану бәсекелестігі деген не? Биполярлық жүйе мен қырғи қабақ соғыс көрінісінің негізгі белгілері қандай? Социалистік жүйедегі елдер идеологиясы қандай болды? Капиталистік жүйедегі елдер идеологиясы қандай болды? Оқушылар, бүгінгі тақырыбымызға байланысты бейне материал қарап шығайық. Бүгін Шанхайда БРИКС ұйымының жаңа даму банкі ресми түрде өз жұмысын бастады. Ашылу рәсіміне жаңа даму банкінің президенті, Қытай Халық Республикасының қаржы министрі және Шанхай мэрі Сян Сюн қатысты. Банктың негізгі мақсаты БРИКСқа мүше елдердің инфрақұрылым жобаларын қаржыландыру. Бастапқыда банк жұмысына әр мемлекет шамамен 2 миллиард доллар қаражат құйған. Алдағы уақытта бұл сома 40 миллиард долларға дейін өсуі мүмкін дейді мамандар. Естеріңізге сала кетейік, БРИКСтің құрамында 5 мемлекет бар, олар Бразилия, Ресей, Үндістан, Қытай және Орталық Африка Республикасы. БРИКС банкын құру туралы келісімге 2014 жылы шілдеде Бразилияда осы бірлестіктің саммитінде қол қойылған болатын. БРИКС жалпы мүддесі бір 5 елміз. Оларды бұдан да жақындату үшін жұмыс жасауымыз қажет. Бірлесе қызмет ете отыра қарым-қатынасымызды одан әрі нығайтамыз. БРИКС жаңа даму банкі мен Азия даму банкі бір-бірін толықтыратын болады. Айта кетейік, Азия инфрақұрылым инвестициялар банкі 2014 жылы құрылды. Былтыр қазан айында Бейжіңде 21 Азия мемлекеттерін, соның ішінде Қазақстан Азия даму банкін құру бойынша өзара түсіністік туралы меморандумға қол қойылған еді. Қазіргі уақытта оған 57 ел мүше, қаржылық мекеме өз жұмысын осы жылдың соңында бастамақ. Қазақстан әлемдегі тұрақтылық пен бейбітшілікке қол жеткізуге өз үлесін қоса алатынын дәлелдеп келеді. Сонымен қатар мәдениетаралық диалогқа да ерекше көңіл бөледі. Бұл туралы Нью-Йорк қаласындағы Біріккен ұлттар ұйымы штаб-пәтерінде 2030 жылға дейінгі тұрақты даму жайында өткен форум қатысушылары атап өтті. Өркениеттер альянсының өкілдері Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің маңызды миссиясы туралы айтып өтті. Жоғарғы оқу орны Біріккен ұлттар ұйымы академиялық ықпал жаһандық хабын және ЮНЕСКО-ның Орталық Азия бойынша тұрақты даму аймақтық хабын басқарады. Олардың айтуынша университет жаһандық бастамалар үшін тиімді алаң. Сондай-ақ конференцияға қатысушылар Қазақстанда бейбітшілік пен толеранттылық мәселесінің ерекше екендігін атап өтті. Біз білім алу мәселесінде кемсітушілікке ұшырайтын адамдар жайында сөз қозғадық, және бұл жерде тек жазу мен оқи алу туралы ғана емес, сонымен қатар қудалауға ұшырағандардың жан бағуы мен рухани күш алуы туралы сөз болды. Мен Астана мен Алматыда Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде болдым. Алған әсерімді сөзбен айту жеткіліксіз. Біз қазақстандықтардың рухани байлығы және өз мәдениеті мен мұрасы жайлы өзгелермен бөлісуге дайын тұратынына тәнті болдық. Елдеріңіз көп жетістікке жетті. Әрине жоғары тұрған басқа елдер де бар, бірақ сіздердегі достық сезімі ерекше. Қазақстан Орталық Азияда өңірлік және әлемдік саясатпен қарым-қатынас, көрші елдермен, сондай-ақ шетелдік серіктестермен дамуда стратегиялық орын алады. Мысалы, Астана мен Токио арасындағы ынтымақтастық Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің бірлескен жұмысы кезінде нығая түскен. Қазақстан мен Жапония қауіпсіздік пен бейбітшілік тұрғысында ядролық қарусыздану мен оны таратпау мәселесінде жұмыла жұмыс істеп келеді. Біріккен ұлттар ұйымының халықаралық қылмыстық және өзге де трибуналдарымен бірге өзара іс-қимыл мәселелерін талқыладық. Бұл Біріккен ұлттар ұйымының жарғылық құжаттарында жазылмағанымен біз оны жетілдіре беруіміз керек. Ал аталмыш құрылымдарға мүше елдер осы тектес әріптестікті қолдаулар тиіс. Екіншіден, есеп беру үлкен маңызға ие. Өйткені біз кейде халықаралық және гуманитарлық құқықтың бұзылғанына куә боламыз. Өкінішке орай қауіпсіздік кеңесі өзінің бұған қарсы тұра алмауын жиі сынайды. Жақсы оқушылар, онда бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыз әлем құрылысының биполярлық жүйесі, әлемнің биполярлық жүйесінің ерекшеліктері.
Бүгінгі сабағымыздың оқу мақсаты қазіргі кездегі халықаралық қатынастарды сипаттау үшін постбиполярлық жүйе, көп векторлы саясат, бірполярлы әлем ұғымдарын қолдану. Тарихи оқиғалар, процестер мен құбылыстарды талдау негізінде қазіргі кездегі халықаралық қатынастардың даму тенденцияларын сипаттау. Сабақтың мақсаты әлемнің биполярлы жүйесінің ерекшеліктерін анықтау, әлем құрылысының постбиполярлық жүйесі, постбиполярлы жүйе, көп векторлы саясат, биполярлы әлем ұғымдарының мағынасын түсініп талдау. Сабақтың критерийі әлемнің биполярлы жүйесінің ерекшеліктерін анықтайды, әлем құрылысының постбиполярлық жүйесі, постбиполярлы жүйе, көп векторлы саясат, бірполярлы әлем ұғымдарының мағынасын түсініп талдай алады. Бүгінгі сабағымыздың негізгі термин сөздері. Постбиполярлы жүйе дегеніміз әлемдік аренада әскери, саяси, экономикалық жағынан үшінші әлем елдеріне ықпал етуде бәсекелес елдің болмауы. Бұл ел ақш мемлекеті болды. Көп векторлы саясат дегеніміз әртүрлі саяси және экономикалық күштермен ынтымақтаса үйлесімді саясат жүргізу. Бірполярлы әлем дегеніміз 20 ғасырдың 90 жылдары әлемдік қауымдастықта ақш жүргізген әскери, саяси, экономикалық басымдылық әлемде биполярлы жүйе қалыптастырды. Плюралистік биполярлық бір полюсті әскери, саяси, экономикалық жағынан әлемдік аренада басқа мемлекеттерге ықпал етуші елдердің одағы болды. Оқушылар, сіздерге бірінші тапсырма. ақш-та қабылданған жаңа жаһандық стратегияның 7 принципінің мазмұнын анықта. Тапсырманың критерийі. ақш-та қабылданған жаңа жаһандық стратегияның 7 принципінің мазмұнын анықтау. Тапсырманың дескрипторлары. ақш-та қабылданған жаңа жаһандық стратегияның бірінші принципін біледі. ақш-та қабылданған жаңа жаһандық стратегияның екінші принципін біледі. ақш-та қабылданған жаңа жаһандық стратегияның үшінші принципін біледі. ақш-та қабылданған жаңа жаһандық стратегияның төртінші принципін біледі. ақш-та қабылданған жаңа жаһандық стратегияның бесінші принципін біледі. ақш-та қабылданған жаңа жаһандық стратегияның алтыншы принципін біледі. ақш-та қабылданған жаңа жаһандық стратегияның жетінші принципін біледі. Жақсы оқушылар, онда өзіміздің жауаптарымызбен салыстырып көреміз. ақш-та қабылданған жаңа жаһандық стратегияның 7 принципі. Бірінші принцип. Биполярлы әлемде ақш-тың ықпалы басым болды. Екінші принципі. ақш-қа қауіп төндіретін террористік топтағы қауіпті елдер жойылды. Үшінші принципі. Қауіп төндіретін елдерге ескертусіз ақш алғаш шабуыл жасауы мүмкін болды. Төртінші принципі. ақш өзінің шекарасын қорғау үшін ескертусіз соққы бере алады. Бесінші принципі. Қорғаныс саласындағы көп жақты келісімшарттар жасай алады. Алтыншы принципі. ақш одақтас елдермен тек қажетті деңгейде ғана байланыс жасауға мүмкіндігі бар. Жетінші принципі. Американдық бір бағыттылық саясатын ұстанады. Қазіргі уақытта көпполярлы әлем жүйесінде күштіге қарсы бірігуді көздейді. Бұл мемлекеттер ақш мемлекеті, Еуропа одақ мемлекеті, Шығыс Азия елдері, яғни бұл Асиян мемлекеттері, Оңтүстік Америка елдері, Ресей мемлекеті және Үндістан мемлекеті болып есептелінеді. Оқушылар, енді сіздерге екінші тапсырма. 21 ғасыр басында халықаралық қатынастардағы негізгі өзгерістер қандай болды? Критерийі. 21 ғасыр басындағы халықаралық қатынастардағы негізгі 3 өзгерісті анықтау. Әр дұрыс жауапқа 1 балл беріледі. Дескрипторы. Бірінші өзгерісті біледі, екінші өзгерісті біледі және үшінші өзгерісті біледі. Оқушылар, енді екінші тапсырмадағы өзіміздің жауаптарымызды салыстырамыз. 21 ғасыр басындағы халықаралық қатынастардағы негізгі өзгерістер. Бірінші өзгеріс. Әлемде жаһандану процесі жүрді. Екінші өзгеріс. Әлемдік деңгейдегі жаңа державалардың қалыптасуы. Үшінші өзгеріс. Әлемдік деңгейдегі жаңа әскери, саяси, экономикалық одақтардың қалыптасуы. Көп векторлы саясат әртүрлі геосаяси және экономикалық күштермен ынтымақтаса, үйлесім табуды дұрыс деп санайды. КСРО ыдырап, биполярлық жүйе ыдыраған соң пайда болған жаңа мемлекеттер көп векторлы саясат ұстанды. Соның ішінде Қазақстан мемлекеті де өзінің
көп векторлы саясат ұстанды. Мысалы, Қазақстанның көп векторлы саясатының көріністері: тиімді сыртқы саясат ұстану, тиімді экономикалық байланыстар жасау, халықаралық форумдармен, ұйымдармен байланыс жасай отырып, одақтар құру. Әлемдік саясатта ақш-тың, Ресейдің, Қытайдың орны қандай болды? Оқушылар, сіздерге бүгінгі тақырып бойынша ізденіс тапсырмасы беріледі. Сіздің ойыңызша, алдағы уақытта ақш, Ресей, Қытай үстемдік ететін елдер қатарында болады деген ұғыммен келісесіз бе? Өз пікірлеріңізге дәлелдер келтіріңіздер. Әлем әрине көп қырлы жаһандық тәртіптің бағытында қозғалады. Бірақ алдағы 10 жылдықта ақш пен Қытайдың үстемдік ететін уақыты болады дегенмен келісесіздер ме? Оқушылар, бүгінгі сабағымыздың формативті бағалауы: бірінші тапсырма бойынша 1-ден 7 балға дейін, екінші тапсырма бойынша 1-ден 3 балға дейін, 0-ден 4 балға дейін 2 бағасы, 5 пен 6 3 бағасы, 7 мен 8 4 бағасы, 9 бен 10 5 бағасы. Оқушылар, бүгінгі сабағымыздың кері байланысын өз ойларыңызды жазып, WhatsApp желісі арқылы жіберулеріңізге болады. Бүгінгі сабақ несімен ұнады, не қиындық туғызды, сабақ не туралы болды? Құрметті ұстаздар мен оқушылар, бүгінгі біздің тәуелсіздік Тәңірден келген тәтті сый атты айдарымыздың сұрағы: Астана қаласының ресми тұсаукесер тойы қашан өтті? Назарларыңызға рахмет. Осымен сабағымыз аяқталды.